Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әкім хабары. Біз бүгін Қарағай ауданына қарасты Құрық ауылының бүгіні мен ертеңі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Құрық ауылының іргесі 19-шы ғасырдың соңында қаланған. 1962 жылы Маңғыстау түбегін игеруге байланысты аудан орталығы болды. 62-93 жылдар аралығында Ералиев кенті, ал 93 жылдан бастап Құрық ауыл деп қайта аталған. Ауылдың жалпы аумағы 168.788 гектар. Тұрғын үй саны 2264, халықтың саны 11578 адам, еңбекке қабілетті адам саны 5162, атаулы әлеуметтік жәрдемақы алушылар 98 адам, шағын кәсіпкерлік нысандары 104 болса, шаруа қожалықтары 130-ды құрайды. Әлеуметтік нысандар: 4 жалпы білім беретін орта мектеп, Қарағай кәсіптік колледжі, балалар өнер мектебі, спорт мектебі, 5 балабақша, 1 аурухана, 1 емхана, 1 амбулаториялық клиника, 1 стоматологиялық клиника, мәдениет үйі, кітапхана, 2 мұражай, стадион және полиция бөлімшесі жұмыс істейді. Қымбат телекөрермен, сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Құрық ауылының әкімі Салихов Ғабит Ерғалиұлы. Студиямызға қош келдіңіз, Ғабит Ерғалиұлы. Жылдағы дәстүрімізге сай, бір жыл аралықта жасалған жұмыс, жасалар жұмыстың жоспары бағытын таныстырмақ ниетті өзіңізді студиямызға шақырып отырмыз. Жақсы жеттіңіз бе, көңіл күйіңіз жақсы ма? Керемет, өте жақсы. Енді әрине алғашқы сауалымыз, халқыңыздың тұрмысы қалай, жалпы қамқорлықты қажет ететін тұрғындарға көмек беріп отырсыздар ма? Жалпы біздің Құрық ауылының халық саны 11578, оның ішінде 2 шалғай елді мекен орналасқан, Қарағай бекет дейміз, Сансералы және Маңғыстау жері деген екенді мекен бар. Сол жалпы айта кететін болсақ, халқымыздың әлеуметтік жағдайына тоқталатын болсақ, осы жалпы 9 айда жұмыссыз деп хабарласқандар саны 1014, оның ішінде 924 адам жұмыссыз ретінде тіркелген, әлеуметтік қорғау шараларымен қамтылғандар 674 адам. Енді қазір жұмыссыздық мәселесі ең бірінші бізде өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Жалпы аудан басшысы осы жұмыссыздықты жою мақсатында біраз жұмыстар атқарып жатыр. Облыс әкімінің тікелей қадағалауында. Енді бірінші кезекте Құрық ауылынан қазіргі таңда 222 адам тұрақты жұмысқа, 192 адам ақылы қоғамдық жұмысқа, 21 адам әлеуметтік жұмыс орындарына, 23 адам жастар практикасына жолданды, 8 мемлекет тарапынан гранттар алғандар, 130 адам жұмыстан босатылуына байланысты төлемі қалушылар. Сонымен қатар қазір жұмыс жасаймын бағдарламасы аясында 88 адам жұмысқа орналастырылды. Сонымен қатар енді жылып деп айтып жатудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Жыл бастан 97 адам біздің жаңа ауданда жұмыссыздар тарапынан және біздің тарапымызда комиссия құрылып, осы жыл бастан бері 97 адам жұмысқа жолданды. Жалпы жұмыссыздықты жою мақсатында қандай жоспарлар құрып отырсыздар? Жұмыссыздықты жою мақсатында біраз кешенді жұмыстар атқарылып жатыр, бірақ енді оған кішкене сабырлық керек деп ойлаймын. Тұрғындар тарапынан 2020-2025 жылдарға жүзеге асатын біраз инвестициялық жобалар тартылып жатыр Құрық ауылына. Осы барлығы теңіз жағалау абаттандыру. Бұл жерде ең бірінші салынып жатқаны Каспиан Юнион жол бойында қызмет көрсету орталығы ашылады. 2024 жылы ашылатын жұмыс орны 15 адам. Сонымен қатар 2025 жылы мұздатқыш логистикалық құрылысын салу жұмыстары іске асайын деп отыр. Сонымен қатар қазіргі таңда жүріп отқан мына 20-30 жылдарға арналған Симург Инвест Саржа көп функционалды теңіз терминалының жобасы аясында астық терминалының алаңы дайындалып, жұмыстар қазір бастап кетті. Олар енді 2030 жылға дейін 500 адамды жұмысқа тарту көздеп отыр. Оның бері жағында бірер жылдың аралығында бітетін қандай жоспарлар бар? Қазір енді бірер жылдың аралығында бітетін жоба бар. Мына мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес тоқмақ жерін Аксу КМГ
жауапкершілік шектеулі серіктестік қуаттылығы тәулігіне 50 мың куб метр су шығаратын теңізде түшту зауытын жобасы 113.8 миллиард жұмысын бастап жатыр. Жайлап ауылдың тұрғындары. Қашан аяқталады? Оның аяқталу мерзімі 25 жылға дейін. 25 жыл. Әлде де 2 жыл мерзім күтуге тура келеді, иә, тұрғындарға. Күтуге тура келгенде жалпы құрылысы басталу үшін жалпы ауылдан жұмыссыз адамдарды тартып, қазір жұмысқа сол жаққа оқыту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ауылдың азаматтарына жұмыс. Енді негізгі өткір мәселе жұмыссыздық қой, иә. Иә, ең бірінші қазір бізде ауылымызда сол жұмыссыздық мәселесін жою бірінші неде бақылауда тұрған бірінші мәселелердің бірі. Сол себепте сол жұмыс. Иә, облыс әкімі барды, халқымызбен кездесті. Сондағы мәселеде осы жұмыссыздық көбірек айтылған екен. Көбірек мәселе қозғалды. Облыс әкімі тарапынан да осы жұмыстардың ашылатынын атап өтті. Иә, кішкене сабырлық сақтауларын. Бірақ енді кезең-кезеңмен жұмыс жобалары, инвестициялық жобалар жүзеге асқандан жағдайда барлық осы тек құрықтың емес, басқа да осы Маңғыстау облысының жұмыссыз азаматтары мына үлкен жұмыс орнына тартылғанда жұмысқа тарту бағытында жұмыстар жүргізілетінін айтып өтті. Кәсіпкерліктің қарқыны қалай, осы жұмыссыздығыңызға қаншалықты сеп болып отыр? Енді кәсіпкерлік нысандар өзімізде қазіргі таңда кәсіпкерлік нысаны 104 кәсіпкерлік нысан жұмыс жасап тұр. Оның ішінде енді қазір біз ең басты маңызды қазіргі таңда мына азық түліктің қымбатсымауы. Сол бойынша азық түлік өнімдерінің 19 түріне облыс ішінде қалыптасқан орташа баға сақталып келеді. Енді бағаны тұрақтандыру мақсатында сауда нүктелі иелерімен бізде 33 меморандум жасақталды. Қазіргі таңда осы мониторинг тобы құрылып ауыл әкімі мен және кәсіпкерлік тарапынан депутаттарымыз бар, мониторинг жүргізіп отырамыз. Әрбір дүкендерге анықталған бағаның қымбатсуы анықталған жағдайда біз кәсіпкерлікпен Ұлан Арғарда облыстық кәсіпкерлік басқармаларына жолдап отырамыз. Қазір сол өзіңіз айтып отырған 19 азық түлік тауар өнімдер нақтыланған бағада сатылып отыр ма? Халқыңыз не дейді? Бұл жерде бағаны тұрақтау мысалы қарап отырсаңыз біз бізге келген мысалы осы Ақтаудан көтерме сауда орындарынан алып келеді. Сол кездегі айтамыз накладной дейміз ғой. Сол келген тамақтан мысалы 15% аспау керек. Қадағалап отырсыз. Сол арқылы қадағалап отырамыз. Егер де асқан жағдайда жаңағындай ар жағы мына дүкеншілерді иелерін шараға келіп соқтыратындығын ескертіп отырамыз. Енді шаруашылықтарыңыздың жайына аз кем тоқталып өтсеңіз, қысқа қамданып жатырсыздар ма? Мынау ауыл аманат деген мемлекеттік бағдарлама бойынша жеңілдетілген 2.5% несие беру. Қазір жүріп жатыр. Бойынша біздерге өзімізге жүктеме де бар. Ауыл аманаты мына шаруашылықты дамыту мақсатында бұл да өте жақсы бастама деп ойлаймын. 2.5%-пен беретін. Бізде қазір 2 азамат алды. Қазіргі таңда мына шаруашылығының жұмыстарын жүргізіп бастап жатыр. Енді тағы да қосымша азаматтар бар, құжат тапсырып жатқан. Негізгі бағыт мал шаруашылығы, иә? Мал шаруашылығын дамыту және әртүрлі кәсіпкерлік мақсаттағы жұмыстарды дамытуға беріліп отыр. Шаруашылықтардың жағдайы жақсы ғой, иә? Жем шөп кәсіпкерлер әкеліп отыр. Енді иә, кәсіпкерлер жеткізіп отыр. Бірақ енді бұрынғыдай емес, бұрынғы кездері жаңағы тікелей өзімізде атсалысып біраз жұмыстар атқардық. Биылғы жылы бағада өзгешелік бар, өсім бар. Өсім бар, бірақ енді қазіргі жаңағы рыночный баға дейміз ғой, сол бағаны нарықтағы бағамен сатылып отыр. Биыл енді шілдеде шегірткемен күрестіңіздер, иә? Иә, шегіртке қаптау орын алды. Бізде егін шаруашылығының иелері, азаматтар телефон соғып, телефон шалып, біз жаңағы фитосанитария шақырылып, ол жерде 33 гектар жер уланып,
жаңағы жұмыстар жүргізді, нәтижесін берді. Егістік алқаптарында, иә? Иә. Барлығы ойдағыдай? Барлығы ойдағыдай шешілді. Түсінікті. Енді денсаулық саласына тоқталалық. Халқыңыз есеп беру кездесуінде Аппақ ауылында жедел жәрдем жоқ және медпункт жөндеуден өтпеген деді. Қаншалықты шындыққа жанасады? Енді Маңғыстау жері дейміз ғой, Аппақ ауыл. Бұл жерде қазір медпункт та жоқ. Бірақ мына облыстық құрылыс басқармасы мен осыған жоба жасақталып, қазір таңда жер орын белгіленді. Келесі жылдан бастап осы құрылыс басталады деп отырмыз. Қанша төсектік? Қанша адам арналған? Ол жерде енді бізде мына станция ералы дейміз. Сол жерде де амбулатория салғымыз келіп отыр. Дәл осындай. Енді жері тұрақты пайдалануға 2 гектар жер берілді. Сол келесі жылы жұмысын бастайды. 4 адам. Жедел жәрдем мәселесі шешілетін болды ма? Енді жедел жәрдем мәселесі сол амбулатория салынғаннан кейін ол жерде жедел жәрдем міндетті түрде. Әзірге қай жерден қатынайды? Әзірге қатынау арқылы жұмыстар жүргізіп отыр. Мына қорықтың басынан аудандық аурухананың ішінде жедел жәрдем бөлімшесі бар. Соған телефон шалып отыр. Тұрғындарыңыздың айтуынша осы құрықтан қатынайтын жедел жәрдем көлігінің мәселесі бар, иә? Мүмкін арақашықтық па, болмаса бұл жерде енді тапсырыс дер кезінде орындалмай ма? Арақашықтық салдары болуы мүмкін, кішкене уақыт алады. 6 шақырым жер болғаннан кейін шақырғанда енді білесіз уақыт ол 6 шақырымға жеткенше. Жаңа дәрігерлік амбулатория ашылмай, Аппақ жеріне жедел жәрдем көлігі берілмейді. Берілмегенде қазіргі таңда жоқ, қамтамасыз етіліп отыр. Бірақ енді ол жерде амбулатория болмай, ол жерде тұрағы болу керек ең біріншіден. Түсінікті. Білім саласында қандай проблемаңыз бар? Мектептерде маман тапшылығы, әйтпесе қауіпсіздік шаралары деген барлығы орнына қойылған. Енді қазір қауіпсіздік шараларына ең бірінші тоқталып ол да өзекті мәселелердің бірі. Қауіпсіздік шарасын 4 жалпы білім беру мектебі бар, иә? Беретін. Бізде қауіпсіздік шараларын аса мән беріліп, осы білім бөлімі тарапынан, білім бөлімі басшылығы тарапынан барлық мектептерге жаңашыл, жаңағы жақсы сапалы жаңағы бейне камералар қондырылды. Және сосын әжетханалар барлығы ішке көшірілді. Кейбір мектептерде ішке көшірілгенмен жабық тұрған фактілері бар дейді. Сізде қалай? Жоқ, бізде ондай жоқ. Бізде болса тұрғындардан хабарлама болар еді, иә. Ондай шағым арыз жоқ. Ондай шағым жоқ. Маман тапшылығы жоқ қой, мектептеріңізде? Мектепте әзірге маман тапшылығы жоқ деп есептеймін, себебі тұрғындардан онда жаңағы маман тапшылығы ретінде маған келіп тікелей жеткізіп жатқан жоқ. Соған қарағанда өтініш түскен жоқ. Өтініш түскен жоқ. Енді көгілдір отын электр энергиясымен қамту жайында мәселе жоқ па? Мәселе жоқ. Бағаналарды ауыстыру, болмаса ескірген бағаналар. Бізде енді көгілдір отын бұрын мәселе болған. Бізде Карьер дейтін кішігірім ауыл бар. Бір шақырым жерде орналасқан құрық ауылынан. Ол да былтыр сол тартылып, мәселесі шешілді. Енді жарық мәселесі болған. Енді биыл сол мәселені де шештік деп есептеймін. Біраз жарық шамдар қондырылды ауылға. Ол енді көшеңіздің жағдайы, иә? Иә, көше жағдайы. А былай енді жаз мезгілінде сөніп қалады дейтін мәселе жоқ па? Электр энергиясының. Онда енді бізде әлсіздігі. Аппақ ауыл дейтін жер бар. Оның жасыратын ештеңе жоқ. 4 көшеде сондай деректер орын алған. Былтыр да, алдыңғы жылы да. Енді биыл соны жою мақсатында бізде жанында бізде жаңағы мына Аппақ ауылында 4 көше, сосын станция ералы дейтін жеріміз бар. Сол жерде жарық көп сөнетін. Қазір осыларды жою мақсатында өзіміз сол жерде жаңадан тартылған жаңа Аппақ ауылының қалған көшелерінде сөнбейтін крон орналасқан. Крон дегеніміз жаңағы тоқтың барлық бір жерге топтасқан жүйесі. Соған жалғау арқылы сол мәселені біз шешіп жатырмыз. Жақын арада толықтай шешіледі бұл мәселе. Себебі
salmak deyimiz, jük tüsüp janağı elektrinerasyonu meseleler bolğan. Әлсіздігі. Әлсіздігі болған. Аппақ ауыл деп қалдыңыз. Аппақ ауылындағы бірден бір мәселе ауыз су мәселесі болатын. Өткен жылы студиядамызда осы мәселені қозғаған болатынбыз. Қазір бейне материал тыңдап алайық. Енді Аппақ елді мекеніндегі ауыз судың мәселесінде айтып өтелік. Иә, Аппақ елді мекенінде 16 және 26-шы көшелерде су құбыры жүргізілмей қалған болатын. Дегенмен қазір мына көшіру жұмыстары жүріп жатыр ғой. Сол толықтай көшілгеннен кейін ол жұмысты да қолға аламыз деп отырмыз. Жаңағы су құбырын жүргізуге. Қазіргі таңда ол жерде қоныстанушы аз. Тұрғындарыңызбен кездестіңіз бе? Нақты жағдайдың қандай кезеңде тұрғанын тұрғындар біле ме? Біледі, кездестік. Әрбір енді мен апта сайын деп айтуым болады. Аппақ елді мекеніне өзімізге қарасты Маңғыстау жеріне және станцияралы елді мекендеріне өзім барып тұрам, тұрғындармен кездесіп, жағдайларды біліп, танысып отырам. Әрбір жаңағы өтінішін өзім жазып алып, сол жоспарға енгізу жұмыстарын жүргізіп отырамын. Сонымен Аппақ ауылындағы ауыз су мәселесі. Ауыз су мәселесі бар жерде бізде жалпы құрық бойынша құрық емес, барлық жерде де өзекті екенін білеміз. Су мәселесі сол жою мақсатында бізде ауыз судың келуі, жиналуы аз болғандықтан біздер кестелер сақтап, сол кесте арқылы бердік. Былтыр жылда, осы жылда кесте арқылы бердік. Енді су мәселесі мына жағы айтып өткен Тоқмақтағы 50 мың кубтық тәулігіне су тұтатын зауыт салынып аяқталған жағдайда ғана бізде толықтай шешіледі деп есептеп отырмын. Әзірге енді кестемен береміз, судың мәселесі шешілгенше. Жыл бойы, жылдың қай мезгілінде де кестемен? Қазіргі таңда біз күнделікті беруге уже жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бізде жаз мезгілінде кішкене қиындау болады. Бірақ күз түскеннен кейін мәселе жайлап-жайлап кезең-кезеңмен шешіледі. Мына 16-шы көшеден 26-шы көшеге дейінгі де негізгі мәселе болғаны. Әлі сол ол су мәселесі жалпы 16 мен 22-шы көшеде қазіргі тұрып жатқан тұрғындардың сулары келіп тұр. Былай бізде инфрақұрылым жоқ жерден инфрақұрылым бар жерге көшірген болатынбыз. Сол жерде тұрғындар көшіп үй салмағаннан кейін ол жерге су жеткізіп отқан жоқпыз. Себебі ол жерде тұрғындар жоқ тұрып жатқан. Тұрғындар орналасқаннан кейін, үй салып бастағаннан кейін ол жерде су мәселесі шешуге болады. Қазылған құдықтың қаншалықты сеп болады? Бұл жерде құдықты негізі біздер осы құдықты қаздық, бір құдық қаздық жыл басында. Осы жаз мезгілінде судың тапшылығын жою мақсатында. Бірақ бұл жерде мәселе пайдаландыңыздар ма? Бір құдықта мәселе шешілмейін деп тұр. Қазіргі таңда мына мекемелерге, біздің құрықтың айналасында мекемелерге шығып жатырмыз. Тағы да екі құдық қаздырсақ, онда мәселені шешуге болады. Бірақ қаражат керек. Толықтай болмағанмен, иә. Қымбат. Біз қазір демеушілік арқылы шешу мақсатында жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Шешілетіндей ма? Шешілетіндей. Сингургендес мекемесімен сөйлесіп жатырмыз. Олар да енді көмектесуге, қолдау білдіруге ниеттерін білдіріп отқан сияқты. Түсінікті. Хабарласқан көрерменіміз бар, тыңдалық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Кім дауыс естілмейді ғой, не деп жатыр? Дауысын шығарып. Түсінікті. Дауысыңызды қаттырақ шығарып сөйлеуін өтініп жатыр көрермен. Кәріз желілерін салу және кәріз суларын тазарту бойынша мәселелер толық шешілді ме? Кәріз су мәселесі бізде осы 2015 жылдан бастап мен өзім білем. Үлкен мәселе болды. Мәселе болды. Иә. Себебі жүйе, кәріз жүйесін арғарта бір ескі немен қалып қойған, олардың бәрі жабылып қалған. Содан
2015 жылдары сол кәрі жүйесіне қосу жұмыстарын жүргізу үшін біз осы 2020-дан бастап осы тұрғындарға осы қосқызып мәселе жайлап-жайлап шешіліп бастады. Бірақ бізде қос мәселесі арғарата осыны жаңағы кәрі суын тазарту мақсатында жүргізілетін жұмыстар тұралап қалған. Осы 2023 жылы осы жақында бір 2 ай бұрын жайлап іске қосылып бастады. Оны жаңағы ип салават деген шеке кәсіпкер қосты салған болатын. Кәріз тазарту имарат дейміз ғой. Енді қазір жұмысын бастады, нәтижесін жақын арада көреміз деп есептеп отырмыз. Халқыңыз не дейді? Қалай жасау керек еді деп жатыр. Қалай, қайсысы қайткенде ыңғайлы болмақ? Енді бұл жерде кәріз су тазарту имараты жұмыс жасап, толықтай жұмыс жасап кеткен кезде бұл жерде жаңағы тұшытылған, жаңағы тазартылған суды ары қарата бізде жаңағы көгалдандыру мақсатында пайдалануымыз керек отыр ары қарата. Шындығында солай ма? Тазартылған судың далада малдың ішіп отырғанын көзімізбен көріп келдік жақында бір ауылдан. Сіз қалай ойлайсыз? Шындығында да сол жүзеге асады деп ойлайсыз ба? Енді жұмыстануымыз керек. Пайдалануға. Жұмыстануымыз керек, іске асыруымыз керек. Сол үшін жұмыстануымыз керек. Қайткен күнде де. Сол тазартуға кеткен жердің де әлі де болса бақылаусыз жатқанын көрдік. Ол енді алдағы жылдардың еншісінде дейсіз ғой. Бола қойған жағдайда жасауға ниеттенесіздер. Ниеттіміз жалпы. Ниеттісіздер. Түсінікті. Жаяу жүргіншілер жолын жасауға жоспарыңыз бар еді. Қай бағытта екен өткен жылғы тікелей эфирімізде айтқан болатынбыз. Қазір бейнематериалды тыңдап алалық. Енді жол жағдайына тоқталалық. Жол картасы 2020 бағдарламасының аясында 7.1 шақырымдық жолыңыз толықтай асфальтталған еді. Бұл енді 3 көше. Ал 7 көшенің ағымдағы жөндеу жүргізілді. Дегенмен де қосымша қандай жұмыстар жасалған? Енді 2021 жылы айта кетейін 3 шақырым қосымша тас жол төселді. Оның ішінде Құрғауына қарасты жаңағы айтып өткен Маңғыстау жері, Аппақ елді мекеніне 1.9 шақырым және Станциялы елді мекеніне 1.1 шақырым тас жол төселді. Жалпы 7.8 шақырым болу керек еді. Осы жылға жаңағы 7.6 шақырым тас жол төсеу жоспарлануда және конкурсқа берілді, мердігер мекеме жеңімпаз бекіті анықталды. Енді қазіргі таңда мына жақын арада 13-ші шағынаудан жолсыма сейіп 9, 2, 14, 3 шағынаудандарында және Әлиев, Мамедова көшелеріне төсеу жұмыстары жақын арада басталады. Қашан аяқтамақ жоспарда? Енді осы айда бастасақ 6 айдың жобасында, 3 ай 6 айдың жобасында толықтай аяқталады жұмыстар. Сонымен 6 айдың жобасында аяқталады деген жоспарыңызда не нәрселер жүзеге асты? Не жоспарда бар? Биыл жалпы абаттандыру мақсатында біраз жұмыстар жүргіздік. Бірінші мына жаяу жүргінші жолын төсеу. 4306 шаршы метр төсеу керек болатынбыз. Ол жұмыстар жүргізілді. Бірінші мына Станциялы елді мекеніне 600 шаршы метр жол төселді. Және мына бізде ескілеп қалған, тұралап қалған жол болдыйын саябағы бар еді. Соған ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізіп, сол қалған жаңағы халыққа ыңғайлы жағдай туғызу мақсатында толықтай төселді. Жауын шашында ыңғайлы жағдай. Ыңғайлы болды, иә. Сонымен қатар көптен мына бізде тазалық дейміз ғой. Ең бірінші бізге тазалық қой керек ауылымызда. Сол тазалықты. Тазалық демекші енді контейнерлеріңіз қоршалмаған, қоқыс полигоныңызда ашық. Иә. Сол соған қысқаша тоқталып өткім келіп отыр. Біраз мәселе болды контейнер бойынша. Енді биылдан бастап 12 контейнерге қаптама жасап, қаптап
Қазір арғата жұмыстарды жалғастырайын деп отырмын, келесі жылға толықтай қаптауға біраз нәтижесін берді. Тазалықтың сақталуына сол нәтижесін көргеннен кейін арғата осы жұмыстарды жалғастырайын деп отырмын. Түсінікті. Енді ауылшылық жол жағдайына байланысты кезекті бейне материалыңызға көріп алалық. Содан соң толығырақ өзіңіз тоқталып өтесіз. Қазіргі таңда енді мына құрық ауылының кейбір жерлерінде әлі де халыққа ыңғайлы жағдай туғызу мақсатында жаңағы 1000 шаршы метрге дейінгі белгіледік. Сол жақын арада осы жарты жылдықта конкурс ойнатылып, сол төсеу жұмыстарын жүргізу жоспарлап отырмыз. Және де мына Станциярал дейтін өзімізге қарасты елді мекен бар. Сол жерге де жаңағы бұршат төсеу, жаяу жүргіншілер төсеу жолын келесі жылдықта бастаймыз деп отырмын. Сонымен қандай жолдарыңыз жасалды, қандай жолдар, қанша шақырым жоспарда бар? Қандай жұмыс жасалды, қандай жоспар бар? Жол бойынша келетін болсақ, біздің ауылшылық жолдың жалпы ұзындығы 58 шақырым. Оның 41-ді 6 шақырымы жақсы жағдайда. Қанағаттанарлық 1-де 6 шақырым. Енді қанағаттанарлықсыз 16-да 4 шақырым. Биыл енді ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында құрық ауылында ауылшылық жолдарға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда жол жиектеріне құм төсеу, тегістеу жұмыстары жүргізілді. 2,5 шақырым метр. Жоба құны 7,5 миллион теңге. Бұл енді орталық алаң мен мына бізде өзімізде салық басқармасы бар. Соның ар жағынан құрық порттың жолына шығатын ауылішілік жол жасап аяқтадық. Қолданысқа берді. Енді жоба тағы дайын тұрған 5-4 шақырым бар. Ол енді ауылдың ішіндегі көптен бері келе жатқан бір мәселе деп айтуға болады. Қазақ ауыл дейтін көшеміз бар. Сосын Алиев дейтін көшеміз бар. 5-10-14. 13-ші, 9-ші, 2-ші, 14-3 деген көшелеріміз бар, иә? Олар толықтай биылға жол төселді. Иә, 22-ші жылы ол жоспарда болатын. Жоспарда биыл төселіп қолданысқа берді. Мамедова көшеңіз бар. Барлығы орнетті. Жаңа жол төселді. Қолданысқа бердік. Ендігі мен айтып отқаным, ендігі қалған жолдар. Мына бізде Қазақ ауыл Алиев деген көше бар. Сосын кейбір 5-10-14 шақырымдардың төменгі көшесі дейміз. Сол жерлерде бар. Сосын Қойқара Сүйеп деген көшеміз бар. Төменде қалыс қалып қойған сол жерлеріміз бар. Осы жерлерге келесі жылы жалпы жобалық сметалық құжаттың жасақталған бюджеттік өтінім берілген. Сүйеп көшесі бар, иә? Қойқара Сүйеп көшесі бар. Ол да төменгі жағында ауылымыздан кішкене бір сәл-сәл тысқары қалып қойған. Сол көшеміз бен сол Қазақ ауыл көшеміз бізде де басты бір өзекті мәселелер. Енді қалған көшелерде төменгі жақтарында салынбай қалған жерлерге өзіміз сол жаңағы. Енді жоспарға қанша шақырым енгізіп отырсыздар? 5-4 шақырым. 5-4 шақырым. Қаражаты? Қаражаты бюджеттік өтінім берілді. Жобасы жасақталып, бюджеттік өтінім берілді. Енді қаражатты келесі жылы аманшылық болса берілетіндей мүмкіндік бола ма? Енді соған жұмыстануымыз керек. Бұл келер жылдың еншісінде, иә? Өзіміздің ыңғайлы жағдай туғызуымыз керек қой өзімізге, халқымызға. Сол себепті жұмыстануымыз керек. Қаражатты қайткен күнде де алуымыз керек. Түсінікті. Қанша ойын алаңы бар ауылда? 6 ойын алаңының жобасы бар еді, иә? Екеуі салынды, біреуі салынып жатыр еді. Біреуі 13-ші шағын ауданнан салынуға тиіс болатын. Енді балта 4-теуі салынды. Биылға да 4-теуін салуымыз керек. Еді 2-теуін салдық 2 көшеге. Авиатор Ғизат Балмұхамбетов көшесі салынғанымыз, қолданысқа бергеніміз және 1-ші шағын 61-62 үйлердің жанына салдық. Енді 2-тағы 2-теуі бар, Уәлиханов Мамедова көшелері. Ол кішкене тұралап қалған. Оны қайта сметалық жасақтап, жаңағы бағалық ұсынысқа беріліп, қазір жеңімпаз шығып, жұмыстарын осы келесі айдың ортасын аяқтайын деп отыр. Сонымен қатар енді тағы да үнемделген қаражат, себебі сұраныс көп. Бізде балалар ойын алаңынан сұраныс көп. Енді үнемделген қаражат есебінен қазір Қазақ ауыл
автоваз дейтін көшеміз бар, соның ортасына салғымыз келіп отыр. Жыл аяғына шейін салып, аяқтағымыз да келіп отыр. Менің өзімнің жоспарым соның орындалуын керек деп есептеп отырмын. Орындалады деп айта аласыз ба? Орындалуын керек. Аяқта бітіруім керек. Сосын жаңағы тағы да бір ардагер деген көшеміз бар. Ода көптен бері сұрап қатыр. Онда келеш жылы соған қосылды. Жоспарда? Е, жоспарға салып отыр. Жаңадан спорт алаңын салу жоспарда бар ма? Мына Құрғауылында бір спорт алаңы бар екен білеміз, е? Құрғауылында спорт алаңы біреу емес. Жүрі төртеуі бар. Төртеуі бар. Е. Жаңадан салынған біреу қосылды, е? Жаңадан біреу қосылды. Ол қосылып, қаз аяқтап жұмысын іске қосылды. Жақсы салынды. Енді екінші, мына жаңа Маңғыстау жері аппақ елді мекен дейтін жеріміз бар. Аппақтан салынады, е? Иә, себебі қазір мына құрық пен станцияда барды. Жаңғыз осы аппақ елді мекенімізде жоқ еді. Сонда жеңімпаз шығып, жақында бастап, осы жылайғаны үшін аяқтау керек. Жағажай абаттандырылып жатыр ма? Жағажай енді абаттандырылды. Қолданысқа берілді. Қазір халық жаз мезгілінде демалушылар көп болды. Бұны қазір біз күтіп ұстау мақсатында сенімгерлікке жеке кәсіпкерге бердік. Қазір жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қандай жобалар бар? Одан әрі де дамыту мақсатында жаңа жобалар, жаңа құрылыс нысандарын салу. Мысалға, демалыс орындарын көбейту. Бізде енді туризмді дамыту басты бағыттың бірі. Осы туризмді дамыту мақсатында жалпы тағы да қосымша қаражат қарап, ең бірінші мына эскиздейміз, жобалық құжаттама жасақтап, бағасын қарап, келесі жылда сондай бір жұмыстар ұйымдастырғым келіп отыр. Жобалық сметалық құжаттарын дайындайсыздар, иә? Иә, дайындап, соны ары қарата жалғастыруды көздеп отырмыз. Қазір қаншалықты мүмкіндікке ие, қанша адамды қабылдайды, болмаса қанша? Енді тұрақтың өзі, ол жерде тұрақ салынған және алдына теңіз жағы демалыс орындары. Бұл жерде жаңағы жеке кәсіпкер өзінің керекті ағаш үйлері бар, нелер бар, демалуға ыңғайлы жағдай туғызу мақсатында біраз жұмыстар атқарды. Бұл жерде енді 200 автокөлікте келіп тұрақтап демалуға мүмкіндігі бар. Тері бар, иә. Алды кішкене тарылау, бірақ енді демалуға жаңа мүмкіндіктер қарастырылған жалпы. Енді құрыққа көбіне көп денсаулығына байланысты оңалту орталығына сіздерге қатынайтындар өте көп. Иә. Менің білуімше. Оңалту орталығы бар бізде, Аксомет деген. Ол жерге жалпы демалушылар келіп, жаңа оңалушылар келіп, жаңағы 10 күндік, 15 күндік емдерін алып жатыр. Бұл жерде бізде сұрап отқаны оңалту орталығының соған жаяу жүргіншілердің жолын салып бердік ыңғайлығын. Енді тас жол салу мақсатында жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Тас жолды жеткізсек, сол жақын жер, ар жағында 300 метр. Соны жеткізсек. Бұл жекеменшік серіктестік бағытында салынған ба? Иә, иә. Бұл жерде жалпы жан жақтан келіп демалушылар көп жаз мезгілінде. Көбейту жоспарда жоқ па? Енді жеке кәсіпкер сол мақсатта жұмыстар жүргізіп жатыр өзі. Түсінікті. Енді ондай жағдайда өзіңізге бағынағы дәрігер мамандардың да тартылуы көбірек болар еді. Иә. Барлық бағытта қанша жаңадан мүмкін мамандарыңыз қоныстанып дегендей өзіңіз жаңа айтып отырған дәрігерлік амбулаторияларыңыз ашылады екен. Оған да маман тартуға тиісті боласыздар. Иә, әрине. Енді интернеттің жылдамдығы деген мәселе болды. Қазір қалай? Енді интернет қазір бізде мәселе бір бар деп қатты бір мәселе бар деп айта алмаймын. Айта алмайсыз. Иә, себебі бізде Қазақтелеком, Мегтелеком және Транстелеком жұмыс жасап тұр. Интернет жүйелер. Жақсы деп есептеймін, себебі кішкентай ауылдарыңызда мәселе жоқ па? Иә, бұрынғы кезде кішкене мәселе көп болды. Қазір енді менде Аппақ елді мекенінде тұрғындардан бар өтініштер түсетін, 3-4 үй бар. Өтініш түсіріп отыр. Осындай жаңағы кішкене бір интернет мәселесін орын алып отыр деп. Енді қазір осы уақытта Транстелеком мекемесімен сөйлестім. Соған жеткізіп беруге бұрын қондырған, қазір жақында
көшіп келгеннен кейін арыздарын түсіріп сол интернет мәселесін айтқан. Мен Транстелекоммен мен бүгін де сөйлестім. Арғарта осы мекеме қосып беруге жұмсанат шар деп есептеймін. Енді осы орайда мен сұрайын дегенім, мына 19 жалғызілікті қартыңыз бар екен, 8 мүмкіндігі шектеулі тұрғыныңыз бар екен, иә? Осы кісілерге мысалы осындай жағдайда интернет қондыру мәселесінде жеңілдіктерге қарастырылған ба? Бізде мына Медтелеком осы былтыр акция жүргізіп, бір ай жобасында тегін тарту жұмыстарын жүргізді акция өздері. Сосын қарттарға, жалғызіліктілерге бізде өзімізден әлеуметтік қызметкерлер бар, күнделікті қарап отыратын барып, солармен жұмыстар жасайды. Сосын тағы да бізде атаулы әлеуметтік көмек алатын адамдар бар, біраз 98 адам бар. Жалпы осы кісілерге қандайма бір жағдайда жеңілдіктер қарастырылған ба? Енді жеңілдіктер болғанда жаңа айтып өттім, бұл интернет мәселесін жалғызілікті қарттар мысалы. Өзіңіз білесіз ғой, аралап көрдіңіз. Ғабит өте іскер жігіт, өзіне тиісті жұмысты адал атқарып келеді. Бір сұрақ бар. Аппақ ауылындағы үш көшенің көше жарығын қашан жағып берер екен дейді бір тұрғыныңыз. Иә. Көше жарық болғанда ол жерде көше жарығы бар. Бұл үй шет жақта орналасқан үй бар. Сол үйге үш көше жарық бармай тұр. Жоқ, негізі толықтай жанып тұр, жақын арада осы өшіп қалған. Оның енді біз ешқандай мәселе жарық барып тұр, бірақ шамдарын өзгерту мәселе ма? Иә. Соны жақында ауыстырамыз. Өзіңіз білесіз бе? Иә, білем, мәселе деп есептемеймін. Неліктен мәселе емес, тұрғындарың үшін мәселе болып тұр? Біліп отырмын ғой, енді ауыстырып жағып береміз деп отқанмын. Түсінікті. Ит деген мәселе бар, иттерді залалсыздандыру деген мәселе бар. Тұрғындарыңыздан арыз шағым бар ма? Бар. Тұрғындардан арыз шағым бар. Енді ит мәселесі былтырдан бері бір заңдылыққа өзгерістер еніп кішкене қиындықтар туғызған. Оны білеміз. Иә. Дегенмен ит аулау жұмыстары тоқтап қалып отқан жоқ, онымен жүргізіп жатыр. Біз енді өзімізге 158 дей ма ит атылған болу керек, көз аулаған болуымыз керек. Мен өзім жүріп бақыладыңыз? Иә, бақылап өзім де шықтым ит аулау ит аулауға. Енді 60 итті аулап залалсыздандырдық. Мен өзім жүріп. Иесіз жүрген, иә? Иә, иесіз қаңғыбас көшеде жүрген иттер және айналаға қауіп төндіріп жүрген. Бірақ әлі де мәселе бар. Міне бүгінде хабарласты. Осы ит аулау мәселесін маған және бейне материалдар, фотосуреттер жіберіп отырады. Осы бойынша бүгінде ветеринарымен сөйлесіп, ертеңгі күнге тағы да қосымша өзіміз аулау жұмыстарын ұйымдастырамыз деп отырмыз. Енді арыз шағымдар халықтан аламыз. Сол арыз шағымдар арқылы ит аулау жұмыстарын жүргіземіз. Жеке үйлердің бәріне дерлік ит бағады, иә, ит ұстайды. Тұрғындарымызбен кездесу өткізіп, мәселені қалай шешеміз дегенді. Мынандай мәселе бар ғой. Кейбір иттер мысалы қарап отырсаңыз, күш көзінде бәрі жақсы ғой. Үйге аламыз, сосын өсе келе босатып жібереміз. Содан кейін барып ол көше кезген қаңғыбас итке айналады. Содан кейін мәселе туындайды. Мектептің айналасына жиналады және көшелерде топтасып жиналады. Түсінікті. Хабарласқан көрерменіңіз бар, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мен Құрық ауылынан. Қазір енді әкімнің осы еш жүріп жатырмын, сұрағым бар еді беретін. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз сұрағыңызды. Мен айтайын деген, мен 14 шағын ауданда тұрамын. Біздің мына соңғы жағы несі көшенің мына жағымызда заңсыз салынған қоралар көбейіп кетті. Он төртінші көше, иә?
14-ші көше дедіңіз бе? 14-ші шағын аудан. Шағын аудан. Жоқ, 14-ші шағын аудан. Иә, иә, түсінікті. Рахмет сауалыңызға. Бізде қоралар демекші. 14-ші шағын ауданда, иә, заңсыз қоралардың салымы көбейіп жатыр дейді. Ауылшылык қоралар дейтін біраз көбейді. Көбейіп кеткен еді. Соны жақында мына Маңғыстау газ, Жетіөмір газ мекемесі тарапынан бізге транспорт беріп, осы ауылдың ауылшылык 20-ға тарта қораларды заңсыз алған бұздық орнын тегістеп, үлкен осы ашық алаңға айналдырдық. Мысалы сол алаңдарды келесі жылға біз спорт алаңы және тағы да басқа алаңдар салғымыз келіп отыр. Балалар алаңы. Ал енді тұрғынымыздың айтып отырғаны, бұл жоғары жақта, шет жақта болу керек. Шет жақта салынған үйлердің газ сұрамыз бар. Сол жерде тұрмыз, сол жерде қоралар болып. Егер де заңсыз салынған қоралар, енді қораларына қазір ешкімге рұқсат беріп отырғанымыз жоқ. Себебі мал шаруашылығын жүргізу үшін бізде конкурс арқылы жерлер беріледі. Сол конкурсқа қатысып, сол жерлерді алу керек еді. Ондай жағдай болмаған күнде? Иә, ол қоралар бұзылады. Нақты өзіңіз барып, қараймын, көремін, бақылаймын, тапсырмасын беремін деп айта аласыз ба тұрғыныңызға? Жалпы жақында көріп кеттім ол жерді. Сосын иелерімен кездесуім керек деп, мен өзім соны алға жоспарға қойған. Сол салынатын қоралардың иелерімен кездесіп шақырдым. Өзіңіз білесіз, иә? Білемін. Иә, көрдім, себебі мен қораларды бұзып атқаннан кейін ауылшылық. Сонымен мына жағынан бұзып атса, мына жағынан салып атса, тағы да болмайтынын да біліп, заңсыз салынған зат бұзылу керек деп есептеймін. Қылмыстық ахуал қалай? Жастарыңыз тәртіпті ме? Қазіргі таңда тұрақты. Бір қалыпты. Жағдайлар болды. Мәселелер болды. Енді өзім мысалы ауыл ақсақалдары бар, тұрғындар бар, мәселелер шешіп орнатты. Өзіңіз заңгерсіз де? Иә. Жалпы тәртіп мәселесін қатаң бақылайтын боларсыз? Енді мен өзім. Жастарыңыз көп. Түнгі мезгілде де көп жүрем. Себебі жарық мәселесі. Қарайсыз. Иә, жанбай тұрған жерлер болса, келесі күні сол көшелерді жазып алып, мекемелерге хабарлауым керек. Ары қарата сол жарықты жүргізуіміз керек. Сол себепті кешкі мезгілде мен ауылымды бір айналып шығам қарап. Ол мезгілде тазалықты да? Тазалықты мен таңғы мезгілде 8-де шығып, ауылды аралап тазалықты қарап шығам. 8-ге дейін тазалықты барлығы жүргізіп өтуге тиіс қой? 8-де тазалық жұмыстары басталып кетеді. Сол кезде толықтай айналып шығам ауылдың ішін. Сосын кем кетік жерлер болса, сол тазалыққа хабарлап жеткізіп, уақытылы тазалауға септігін тигізеді. Жалпы өзіңіз әкім болып келгелі, қандай жұмыс нақты жасалды деп айта аласыз? Қандай бағыттағы жұмыс? Енді 20-да келдім мен. Енді өзімше біраз жұмыс уақыт өтті. Иә, біраз жұмыстар жасалды деп есептеймін. Бірақ әлде де одан да көп жасалатын жұмыстар бар бізде. Сен аудан орталығы болғаннан кейін біраз әлі жұмыстар қарым керек, көркейтуім керек, жұмыстануым керек сол үшін. Түсінікті. Біздің хабарымызда шыныңызды айтыңыз деген айдарымыз бар. 10 сауалға иә немесе жоқ деп жауап беруге тиіссіз. Ауылды көркейтуге едәуір үлес қостым деп ойлайсыз ба? Иә немесе жоқ? Иә. Айналаға сыйлысыз ба? Иә. Өтірік айтатын кездеріңіз бола ма? Барлық әкім орайы келгенде айтылады дейді. Сіз қалай ойлайсыз? Енді өтіріктің де түрлері бар ғой. Айтылу керек зат. Бір әкім айтты, зиянды зиянсыз өтіріктер болады деді. Иә, иә, сондай ғой. Түсінікті. Талғампазсыз ба? Мен өзімді олай есептеймін. Мінезіңіз ауыр ма? Жоқ. Ашу шақыратын кездеріңіз көп пе? Жоқ, ашуланбаймын. Талапшылсыз ба? Иә. Ақылшыңыз көп пе? Бар. Қайырымдысыз ба? Иә. Сұрақтарға шынайы жауап бердіңіз бе? Шынайы дедім.
Рахмет, Қабит Ерғалиұлы. Енді көптеген мәселені айттық, жоспарларыңызды да жасалғаннан жасалары көп деп отырсыз. Жүйелі жүзеге ассын деген ойымыз бар. Соңғы сауалым. Біздің әкім хабарына келетін әкімдердің арасында галстуксыз келетін өзіңіз ғана. Не себеп? Енді бір жағынан денсаулық қойланыс шығарды есептеймін. Түсінікті. Рахмет сізге. Менің де бір айта кететін бар еді. Қысқа нұсқа. Қысқа уақытымыз шектеулі. Аяқталды. Бір минут. Мына алда келе жатқан республика күні мен барлық маңғыстаулықтарды, қазақстандықтарды, маңғыстаулықтарды осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Рахмет сізге. Қадірмен телекөрермен, осымен әкім хабарын бүгінгі санын аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.